Assalamu alaykum ustaz, muzika tinglab men bilyard o'ynab hukmini aytsangiz edi. Mana o'tganda o'sha mana Ali studiyasında Sansızbay ustazımız o'sha bilyard jayında yaxshi suhbat berdi. Sonda ol kishi Alloh razı bo'lsin bilyard jayında bulay söz qo'zg'adi. Jalpı bilyardda qumar retinde aqshaga sonday o'ynamasa jene de namaz vaqtına kedergisin keltirmese, namazga ziyan bo'lmaydigan bo'lsa onda ol bolat deyip cevap verdi. Başımıza belgeli ustazımız fetva bölümünün mengerevçisi. Bu sırakta sol yerden körsengizler öte ädemi tolık kanda cevap bergen. Al endi muzika tında meselesine geletin bolsak, muzika jalpı bu meselede ulamalarda her türlü köz karas bar, şunu gerek. Birileri katta aytkan, birileri orta, birileri müldüm jeñil aytkandarı bar. Bu yerde biz sol ortaңғы жол дұрыс деп ойлаймыз. Ол қандай? Әннің дұрысы, бұрысы болады. Мысалы, енді адам баласының ойын бөлетін, жаңағыдай адамды жамандыққа итермелейтін сондай әндер болатын болса, олар міндетті түрде болмайды. Ал егер де мынау дұрыс мағыналы және де адамға мылай отан жайында, атана жайында бір даналығы бар, кейде мысалы үшін біздің қазақтың өзі нелер әнде өлеңдері болады, тыңдаған уақытта адамға бір тәрбие беретін де бір тұстары болады. Міне сондай өлеңдер иншалла бұларға рұқсат етіледі. Алайда жаңағыдай адамның ойы сана сезімін бұзатындарға оларға рұқсат етілмейді екен. Енді бұған дәлел ретінде келтіретін болсақ, бірде Умар ибн Умар, алла разы болсын, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірге жолда кетіп жатыр едік. Бір жаңағы әннің дауысы естілді дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі қолын құлағына тығып алды дейді. Былай құлағына қойып алды дейді. Сонымен біраз жол жүріп ибн Умарға ымдады. Өлең бітті ме? Жаңағы музыка тыңдалып жатыр ма, жоқ па деген белгі берді. Сонда ибн Умар тыңдалып жатқан жоқ деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям құлағынан қолын алды дейді. Сонда ғұламаларымыз айтады, егер де ән тыңдау арам болғанда, харам болғанда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тек қана өзі ғана құлағын баспастан қол саусағымен ибн Умарға да тыңдама деп айтатын деп жауап берген. Сол үшін бұл жерде әрине жаңағы әннің де жағдайына қарау керек. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді, Айша анамызға көшеде қара тәнді адамдардың жаңағыдай мерекеде музыка тыңдап жатып, музыкамен былай өзінің ойын сауықтарын көрсетіп жатқан уақытында не қылды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге оны көрді. Сол үшін ғұламаларымыз айтады, әрине осы жерде шектен шықпайтын болса, иншалла оған рұқсат дейді. Әл Маруа компаниясы, бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.